Мәжіліс лотерея туралы заңды екінші оқылымда мақылдап сенатқа жолдады. Енді ойын операторы болып табылмайтын жандар елден ақша жинап табысқа кенелсе, ірі көлемде айыппұл салынады. Бүгінгі құжатқа президент қол қойып, қабылданған жағдайда көлікпен пәтер ойнатып жатқан жұлдыздарға күн туы мүмкін. Тақырыпты тілшіміз Жалға Зинолла тарқатып айтып беруге дайын. Жалғас, армысын, сонымен лотерея деген ұғымға нақты не жатқызылды? Рахмет, армысың әріптес. Бұл сұраққа жауап беру үшін біз осы заңның бірінші оқылымын еске түсіруіміз керек. Еске салайын, биылғы 5-ші ақпанда мәжіліске келген заңның авторы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова оны былай түсіндірген. Лотереяда лотерея операторы лотерея қатысушыларының енгізген ақшасын жинайды және кейіннен оларды осы қатысушылардың арасында таратады. Барлығына емес, сәттілік түскендерге. Ал заңды түрде өткізгіңіз келсе, онда оператормен келісім шартқа отырып, салық төлеуіңіз керек. Бұдан бөлек, жиналған соманың 15%-ын отандық спортты дамытуға аударасыз. Бұл ең алдымен бірінен бірі асып, ұтыс өткізіп жатқан шоу-бизнес өкілдеріне қатысты. Бірер күн бұрын әнші Ернар Айдар тікелей эфирде көлікпен пәтер ойнатып жатқан жерінде ұсталған. Артынша кешірім сұраған, енді анықталғандай оны босатыпты. Аталған факт бойынша тергеу әлі жалғасуда. Ал атақты әнші болса, алдадым демей алдандым депті. Сол тергеу жұмыстарының әділ өтуіне мен де өз тарапынан көмегімді беріп жатырмын. Сол тірлікке жарнама жасаймын деп, мен де алданып қалдым ағай. Осы құжат қабылданса, заңсыз лотерея ойнатқандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Көлемі де аз емес. Ол бизнестің ауқымына қарай 200-ден 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Енді бүгін депутаттар айтқандай, ең бастысы лотерея деген сөзді қолданбасам болды деп, ұтыс ойната беруге болмайды. Бұның тәртібі осы заңда анық айшықталып көрсетілген. Лотерея өткізудің ашықтығын және барынша айшықтығын қамтамасыз ету мақсатында лотереялар және лотерея қызметі туралы заңға тираждық комиссияның және лотерея таратушының міндеттерін көздейтін түзетулер енгізілді. Былтыр заңсыз лотерея бойынша 320 қылмыстық іс қозғалып, 500-ден астам шағын құмар ойын орындар жабылған. 10 000-нан астам терминалдар мен ойын автоматтары тәркіленген. Ал заңға келетін болсақ, мәжілістен өткендей, енді дәл осылай сенаттан да кедергісіз өтіп, одан әрі президент қол қойса, онда құмар ойындарды ұтысты оңай олжаға айналдырғандар ойлана түсетін шығар. Әзірге бізде бар осы, әріптес сөз кезегі өзіңде. Иә, есте болса, бұл заң алғаш талқыланғанда ақ жалпы осы жұлдыздар арасында әсіресе өте наразылық туғызған болатын. Алдағы уақытта бұл заң жобасы енді қабылданады деген үміттеміз.